Қалайсыздар, достар? Бәріне салам! Сендермен Даник Реал, қасымда Марбаз, Еско и Аруан. Салам деп қойыңдар. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. О, базар жоқ. Достар, бүгін бізде маскировка деген ойын болады. Біз картада, міне, төртеуміз нақты 3-ке 3 кварталды таңдап, осы кварталдың ішінде біз карта бәрін өшіріп тастаймыз, бір бірімізді көре алмайтындай. И сол көре алмай, біз бір бірімізді іздейтін боламыз осы квадраттың ішінде. Короче, осымен баса берейік. Кеттік па? Мгм. Біз Иә. осылай по правилам жүреміз ғой қалада. Міне, мысалы, былай плавно жүресің, ана қызыл жанып тұрса, қызылға тоқтап, кәдімгі адамдар сияқты жүреміз ғой, боттар сияқты. Иә. Все, баса кеттік па? Басталды, басталды. Иә, мен мен неде тұрмын, если что, қалай еді, светофорда. Иә, мен де ғой. Иә, светофорда тұр. Все, базар жоқ. Міне, менде красный, қызыл жанып тұр. Иә. Менде де. Бәріміз енді қызыл, қызыл. Арон, сөйлешейік. Алло, А, айтайын. Молодец, ұмытып кетпе біздің не правиламызды. Иә. Мен че то мынау қызыл жестко. Е, мен ұмытып қалған сияқтымын. Вот, базар жоқ, менде зеленый жанды. Иә, менде де. Келе жатырмын, келе жатырмын. Менде де Қой, болды, лишний затты палить етіп қоймайық. Кетіп түсіп келе жатырмын. Шірік. Ләш. Так. Ләпе. Главное, картадан шығып кетпесек болды ғой, ұмытып. Иә. Қазір. Біреуді таптым, біреуді таптым. Марфа, сен ба анау? Иә, тап қойдым. Сен, походу, шатасып кеттің, иә, төмен түсіп кеттің ба, бір болып қалды ғой. Иә, сондай болып қалдым. Все, базар жоқ, запись кетті. Достар, бізде жаңа бір неполадка болып қалды да, соны басынан басайын деп тұрмыз. Вот, басталды. Қайтып машиналарымызды көріп тұрсыңдар, ауыстырдық, и осымен жаңағыдай жүре береміз. Все, кеттік, жүре берейік жаңағы квадраттан. Анау кім жүрген? Точно ма? Че там, қаяқтасыздар сендер? Светофорда тұр. Мә, мен де светофорда тұрмын. Е, мынау ботым жынды ғой, қайтып светофорға тоқ. О, зеленый, зеленый, зеленый! О, үлгердім. Сендер қаяқтасыздар? Че, тишина болып кетті ғой. Светофорда тұр. Светофорда басқа не дейсің десеңші. Иә. Мен тоже қайтып келдім бір светофорға. Мынау Матиздағы сендер емес па деп па? Ой, Матиз деппін ғой, мопед. Жоқ, шатастырып алдым мопедпен. О, базар жоқ. Так, так, так. Негізі 3-ке 3 кішкентай сияқты, иә, карта, бірақ осылай по правилам жүрсең, мә, как будто үлкен жер сияқты. Так, мен дұрыс қой, иә? О, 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 бәрі дұрыс. Әлі тауып. Стоп, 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 стоп! Бір рет таптым, бір рет таптым. Кімді? Анау қалай еді, фото ма, бір бәле машина, кім мынау? А, мынау кім? Ақ киім киіп алған. Барбас, сен ба? Иә, мен тауып қойдым. Сен, сен тауып қойдың, ойыннан шығасың. Бәсе, қараймын, резко, резко дақ дақ деп жүр. Кім қайда? Еско, Еско? Жүрмін осында. А, сен жүрсің ба? Жүрмін. Болды, онда екеуміз ғана қалдық. Кім кімді табады, сол ұтады. Все, стоп дейді мына жақта. Так, келе жатырмын, келе жатырмын. Мына жақта біреу машинасын қалдырып кеткен ғой деймін, ә, көріп тұрмын. Мына жақта мынау да тұр өз өзімен. А, анау адам екен ішінде. Оп, зеленый! Кім мынау ақ машинада жүрген? Қай ақ машина? Бірақ кішкентай машинада, Жоқ, аппақ машинада. білмеймін, білмеймін. Мен қызыл үлкен машинада жүрмін деп жай айтамын, прикол ғой. Мен сені көріп Қызылдан тұрмын. асып атты да, резко тоқтап қалды. Жоқ, жоқ, сол көрдің ба, боттардың өздері сөйтіп тоқтайды ғой, как шын адамдар сияқты. Резко, резко жүріп кетуі мүмкін, шатасып кетуі мүмкін, сондықтан. Жоқ, қай жатырмын? М? Алыстап. Ха, алыстап кеттік қой уже. Жоқ, Еско, артқа қайт. Мынау кімді іздеп жүр? Мен, стоп, стоп! Е, мынау менттер мені атып жүр ғой. Мен не істеп Қаш енді. Мен қызыл, қызылға өтті деп іздеп жүр ма мені? Кет, жалғастыра берейік. Анау менттер. Сен сол машинамен келе жатсың ғой, иә, ауыстырмай? Иә. Базар жоқ, базар жоқ. Мамас, сен бізді қарап тұрған жоқсың, иә? Кім Иә, қаяқта қарап екен? тұрмын. А. Так, так, так. Я, тоқта, мен зонадан шықпай жүр. А, Марбас айтып тұр, иә, если что, зонадан біреу шығып кетсе. Мхм. А то че-то палевно болып кетеді. О, Мгм. жүре берейін. Бәрі бәрі дұрыс жүріп жатыр. Так, так, так. Нормально ма бәрі? Е, е, мынаны қара. Тәте, қарасайшы қалай жүреді. Так. Тут подозрительный ешкім жоқ қой нақты. Ей, настройкаға кірме. Стоп. Стоп, что-то она подозрительный. Тоқта. Ё-моё. А, ана подозрительный, тоқта. Ей, Стоп. шекарадан асып кеттің, есік. А, ескі сен ба? Тоқта. А, ескі сен екенсің. Е, спалился. Қарап жүріп қашты, все. Мен қуалап сені жарам. Наказание саған. Шекарадан асып кеттің. Сөйлесейші, ескі. А? Спалился, иә? Я қайда, мен шекара ұмытып қалып, сосын айда басшым. Жоқ, мен сені көрген жерде, бірақ сен нормальный жерде жүрдің ғой, иә? Шекараны дұрыс қой. Қой, жармап қояйық. Болды, жармап қой. Ладно, аша берейін мен ана сеть дегендерді. Достар, осымен біздің видео аяқталды. Городская маскировка деген бір бірімізді іздеп таптық. Егер сендерге қызық болса, лайк басыңдар. Сендермен болған Даник Реал, Марваз и Еско. Қош, сау болыңыз. Сау болыңыздар. Все, давайте, сау болыңдар.